Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Бүгін біздің кезекті тікелей эфиріміз. Жаңа ғана Қазақстанның президенті Тоқаевтың мәлімдемесін көрдік. Біз неше күннен бері осы халыққа әлеуметтік көмек көрсету керек. Неше күннен бері халыққа экономикалық қолдау көрсету керек. Мына карантиннің тұсында қиналып жатқан, материалдық қиындықтарға тап болған, жұмысынан айырылған, сонымен бірге азық-түлігін сатып ала алмай отырған, дәрі-дәрмегін сатып ала алмай отырған қаншама халық бар екенін жариялап келе жатырмыз, көрсетіп келе жатырмыз. Оны биліктің көрмеуі мүмкін емес. Бүгін енді сол мәлімдемелерге байланысты біздің қаншама рет жасаған мәлімдемемізден кейін, мына халықтың қиналып жатқанын айтқанымыздан кейін, мына Тоқаев мәжбүрлі түрде бүгін бір халыққа материалдық қолдау көрсетемін деген сыңайда жаңадан сөз айтты, мәлімдеме жасады. Оны жаңа ғана көрдік. Бірақ бұл мәлімдемеге ешқандай көңіл толатын сөз айтылған жоқ. Тоқаев шыны керек мына халықтың жағдайын, Назарбаевтың билігі елдің жағдайын біліп отырмаған, тіпті оған қарайын деп отырмаған, біз тағы мәрте соған көз жеткізіп отырмыз, соны көріп отырмыз. Өйткені қазір мынау карантиннің тұсында қиналып отырған, жұмысынан айырылған қаншама миллиондаған халық бар. Өздерінің мынау пәтер ақысын төлей алмай отырған, несиесін жаба алмай отырған, азық-түлігін сатып алмай отырған, мынау енді өте қиын жағдайда қалып отырған отбасылар аз емес. Сол отбасыларға біз мына Қазақстанда орташа есеппен алатын болсақ, 18 миллион халық болса, 4,5 миллион отбасы бар екен. Соған әрқайсына, әрбір отбасыға кемінде 200 мың теңгеден берілу керек деген мәселе көтердік. Не болмаса, әрбір Қазақстанның азаматына, мейлі ол кіші болсын, үлкен болсын, $100 шамасында ақша төлену керек әрбір Қазақстанның отбасында. Сонда бір отбасыда 6-7 адам болса, $600-700 алады. 10 адам болса, $1000 алады. Міне осындай көмекті карантиннің тұсында мемлекет қолдау ретінде халыққа беру керек деген мәселені көтердік. Бұл жағдай тек қана Қазақстанда болып отырған жоқ, бүкіл әлемді шарпып отырғаны белгілі. Мысалға, Австралияның үкіметі кеше ғана үлкен бағдарлама қабылдап жатқан туралы мен айтқан болатынмын. Соның ішінде Австралияда мысалға әрбір 2 апта сайын, ол жерде 2 апта сайын айлық төленеді, $920 шамасында қолдау көрсетілетіні айтылған болатын. Сондай белгілі болған болатын. Ирландияда апта сайын €350. Егер жұмыстан айырылған азаматтар болатын болса, сондай көмекке қол созуына мүмкіндігі бар. Сол сияқты оңтүстік Кореяның өзінде 4 адамнан астам отбасы мүшелері 4 адамнан асса, не болмаса одан да көп болса, $717 шамасында. Бір адамнан тұратын отбасыларға $327 шамасында қолдау алуға болатыны кеше ғана жарияланған болатын. Енді Америкада үлкен бағдарлама қабылданғаны бүкіл әлемге қазір белгілі, $2 триллион құрап отыр. Соның ішінде $1200 американдық отбасыларға, американдық азаматқа $1200, әрбір балаға $500 шамасында қолдау көрсетілетіні айтылған болатын. Міне осындай үлкен бағдарламаны қазір бүкіл әлем қабылдап отыр. Европаның мемлекеттері қабылдап отыр, Америка құрама штаттары қабылдап отыр, Азияда қабылданып отыр, өздеріңіз көріп отырсыздар. Ал енді бүгін біз көріп отырмыз Тоқаевтың мәлімдемесі. Негізгі мәлімдемесінің өзегі дейтін болсақ, не деп айтса, ол әрине 42.500 теңге төлеуден танбай отыр. Сол 42.500 теңгені біз халыққа төлейміз. Енді 1,5 миллион халық емес, 3 миллион халыққа төлейміз деп, соны бір жаңалық сияқты келтіріп отыр қазір. 3 миллион халыққа төлеу керек екен. Енді оны қалай төлеу керек екен, қазір алгоритмін біз көріп отырмыз. Кеше ғана мен осы тікелей эфирде айтқан болатын. Бұны тіпті қазір алу мүмкін емес. Өйткені біріншіден осы 42.500 теңгені алу үшін сізде компьютер, ноутбук болу керек. Ол интернетке қосылған болу керек. Және қазіргі таңда мысалға миллиондаған халық осы көмекке жүгініп, жаңағы егов сайтына тіркелген кезде, ол жерде жаңағы жұмыс істемей отырған сайттар жұмыс істемей отырғандығы туралы бүгін кәдімгі биліктің телеарналарының өздері көрсетіп отыр. Мемлекеттік телеарналардың өздері көрсетіп отыр. Осындай қиыншылықтар болып жатыр. Халық ақшаны ала алмай отыр. Халық мысалға жүгіне алмай отыр деп мемлекеттік телеарналардың өздері көрсетіп отыр. Ал енді
Сіз қараңыз, бұл жаңағы біріншіден оған тіркелу керек, интернет болу керек дейді. Ал енді көптеген халықта қазір біз көріп отырмыз, мына қашықтықтан оқыту мәселесінде балаларда, ата-анасында ешқандай интернет жоқ, компьютер жоқ, ноутбук жоқ отбасылар өте көп. Және бұл көмекке мұқтаж отбасылардың көпшілігі компьютерда жоқ, ноутбугда жоқ. Олар қалай сонда бұл көмекті алады? Оны алу мүмкін емес деген сөз. Екіншіден, мысалға ешқандай сіз өз-өзіңізді жұмыспен қамтитын адам болса, мысалға такси жүргізушілері, не болмаса үй аспазшысы, ешқандай бір мынау зейнетақы қорына, не болмаса басқа да қорларға салық төлемейтін болса, онда ең бірінші кезекте 2651 теңге төлеуіңіз керек деп мемлекеттің осы бюрократтары сондай талап қойып отыр. Бұл деген нағыз масқара, ақымақтық, бір халықтың жағдайын білмегендіктен. Бұны Абаев сияқты мына елдің жағдайынан мақұрым, халықтың ортасында болмаған, өмірі жаңағы ақ жағасы мен биліктің ортасында, Назарбаевтың айналасында жүрген осындай бір ел жұрттың жағдайынан бейхабар адамдар жазғаны көрініп тұр. Өйткені халықтың жағдайын түсінетін болса, бұндай талаптарды қоймас еді. Содан кейін мысалға негізгі мәселе бұл жерде халықтың барлығына қазір көмек керек. 4,5 миллион отбасы бар ма? Сол 4,5 миллион отбасының әрқайсысына материалдық қолдау беру керек. Егер бір қатар мысалға орта класс дейді, мысалға жағдайлар бар болып тұрса, көмекке зәру болмаса, онда ол ақшасынан бас тартқан жағдайда жаңағы ақшаны басқа отбасыларға бөліп беруге толық мүмкіндік бар. Сондықтан Тоқаевтың айтып отырған 42.500 теңгені төлейміз деп отырғаны 3 миллион отбасыға. Бұл деген халықтың жағдайын түсінгендіктен емес, халықтың жағдайын білетін биліктің әрекеті емес. Сосын мен сіздерге айтайын, 42.500 деген долларға шағатын болсаңыз, қазіргі курспен 94 долларды құрайды. 94 долларды 30 күнге сіз бөлсеңіз, небәрі 3 доллар шамасында түсіп тұр. Ал енді ресми мына әлемдік банк деген бар, Всемирный банк. Әлемдік банктың көрсеткіштері бойынша әлемдегі ең кедей мемлекеттер, Африканың ішіндегі ең кедей мемлекеттер 1-3 доллар аралығында өмір сүретін мемлекеттер бар. 1 мен 3 доллардың арасындағы табысқа өмір сүретін мемлекеттер бар. Міне, сондай мемлекеттер, мысалға қазір әлемнің жер шарының 46%-ы 5,5 долларға өмір сүреді екен күніне. Ол кедей мемлекеттердің қатарына жатады. Ол өте жағдай төмен мемлекеттердің отбасына жатады, мемлекеттерге, елдерге жатады. Ол жерде жаңағы халықтың жағдайы өте төмен деген сөз. Ол көмекке мұқтаж деген сөз. Ол кәдімгі материалдық жағдай өте нашар мемлекеттің қатарына жатады деген сөз. Сонда Тоқаевтың айтып отырғаны 3 миллион халыққа 42.500 теңге берем деп отқан, 94 доллар берем деп отқаны, ең кедей Африканың мемлекеттерімен қатар өмір сүресіңдер. Міне сондай деңгейде сіздер күндеріңізді көріңіздер деген сөз деп айтуға болады. Бұл не деген сөз? 94 долларға қалай өмір сүруге болады бір айда? Бір отбасыға мысалға 94 доллар түсетін болса, оған не сатып алуға болады 94 долларға? Мысалға қазір кәдімгі азық-түлік дүкеніне барып көріп, сол жерде кәдімгі керек жарақты бір 2 аптаның тамағын алса, етімен қосқанда сол 42.500 теңге жетпей қалады. Өйткені бұлар неге осындай соманы айтып? Өйткені мына Тоқаевта, Абаев сияқтылар, Назарбаев, оның айналасындағылар ешқайсысы халықтың жағдайын білмейді. Ешқайсысы халықтың ортасында болмаған. Ешқайсысы мына дүкендердегі нақты бағаларды білмейтін адамдар. Нақты бағаларды ешқайсысы білмейді. Халықтың жағдайы қалай екенін білмейді. Аш құрсақ отырған отбасылар бар екенін білмейді. Шын мәнінде ноутбугі жоқ, интернеті жоқ. Интернетті қалай алады олар? Интернетті қайдан табады? Ноутбукпен мысалға интернетке төлеу үшін айына 6.000, 7.000, 9.000-ға дейін мысалға тарифтер. Оны төлей алмайтын отбасылар қаншама? Мобильді интернет арқылы алуға болмайды деп тұр. Сонда бұл нағыз, бұл билік аспанда, космоста ұшып жүрген билік. Халықтың жағдайын мүлдем түсінбейтін билік. Ұшып сол жерде қалықтап жүрген адамдар екені түсінікті. Өздерінің бір микро әлемдері бар, өздерінің бір жаңағы өмір сүретін орталары бар. Ол жерде жаңағы бәрі жақсы, ешқандай қиыншылық жоқ, миллиардтаған доллар есеп шоттарында жатыр, офшорда миллиардтаған долларлары бар, яхталары бар, виллалары бар, ешқандай қиыншылықты көрмейді. Содан кейін қарапайым бұл жақтағы миллиондаған халықтың жағдайын білетін биліктің тірлігі емес. Өйткені бұлардың ешқайсысы халықтың ортасында жүріп, әділетті сайлауда билікке келген адамдар емес. Бұлардың ешқайсысы халықтың ортасында жүріп, елдің жағдайын өз көзімен көріп, мына күзетсіз, мерседестерсіз,
халық қарапайым халықтың ортасына кірген адамдар емес. Сол себепті міне осындай соманы айтып отыр. Мысалға, сол Тоқаевтың өзі Біріккен Ұлттар Ұйымы бас хатшысының орынбасары болған адам, Женевада, Швейцарияда жұмыс істеген адам. Міне сол түсіну керек қой, кәдімгі Біріккен Ұлттар Ұйымының көрсеткіштеріне сәйкес 1-3 долларға өмір сүретін халық, ол өте кедей халық деген сөз. Сонда жаңағы 94 долларды бұл қай бетімен бергелі отыр халыққа? Қай бетімен соны қолдау деп телевизиялық үндеу жолдап отыр? Не бетімен айтып отыр осы мәселені? Бұл деген нағыз масқара, нағыз ақымақтық қой. Енді осындай елдің президенті дейді, халықтың басшысы, мына мемлекеттің басшысы дейді, сол кәдімгі мына елдің жағдайын түсінбесе, ондай басшының не қажеті бар? Ондай биліктің не қажеті бар? Қиын қыстау жағдайда халыққа көмек көрсетпесе. Сосын тағы бір пункт туралы айта кетейін. Мысалға, атаулы әлеуметтік көмектің сомасы және зейнетақының сомасы 10% өседі дейді. 11 мың теңге беріледі бір балаға. 11 мың теңге. Сонда қаншаға өседі? 10% болса 1100 теңгеге өседі. Бұл нағыз 2 долларға өседі деген сөз сонда. 2,5 доллар. Бұл нағыз енді бір айды. Бұл енді нағыз бір халықты мазақ ету, соны бір жаңағы әжуалау, сондай бір формадағы мәлімдеме деп айтуға болады. Өйткені мысалға мен сіздерге айтайын, осы бір айдың ішінде, бір ай демей қояйық, тіпті 2-3 аптаның ішінде теңге 20%-ға құнсызданды. 370 теңге болып тұрған теңге қазір 450-ге барып отыр. Ал енді мұнайдың бағасы қазір 23 доллардың көлемінде, яғни теңге одан сайын құлдырай түседі деген сөз. Теңге одан сайын төмендейді деген сөз. Сонда бұлардың беріп отырған 10%-ы бұл 0. Сонда ол тіпті жаңағы мына теңгенің бағамының түскенін ескеріп отырған жоқ. Теңгенің бағамы 20%-ға құлдыраса, тым құрығанда 25%, 30%-ға өсіру керек еді. 30%-ға кемінде өсіру керек еді. Сонда 10%-ға нақты зейнеткерлердің зейнетақысы өсетін еді. Нақты атаулы әлеуметтік көмектің сомасы өсетін еді 10%-ға. Өйткені теңге 20%-ға арзандап кетті. Теңге 20%-ға құлдырап кетті. Товарлар 20%-ға қымбаттайды деген сөз. Импорттың бәрі 20%-ға қымбаттайды деген сөз. Сонда олардың Тоқаевтың беріп отырған 10%-ы ешқандай рөл ойнамайды. Бұл әшейін тілге тірек болу үшін айтып отырылған мәлімдеме деуге болады. Бұл деген нағыз масқара, нағыз енді сөзсіз бұл жерде мына биліктің халыққа ешқандай бүйрегі бұрмайтын, биліктің халыққа ешқандай жан ашымайтынын көрсетіп отыр деуге болады. Одан кейін енді кәсіпкерлердің өзіне ешқандай біз нақты қолдауды көріп отырған жоқпыз. 3 айға барлық салықтан 3 айға біз босаттық деген жоқ, 3 айға кейінге шегерілді дейді. Яғни 3 айдан кейін төлеуге мәжбүр боласыңдар дейді. 3 айдан кейін төлеуге мәжбүр болады екен. Сонда қандай бұл жерде жеңілдік? Ал енді мынау несиелер туралы банктарға үндеу жасады. Сіздер енді бізге көмектесіңіздер, біз сіздерге кезінде көмектестік мемлекеттің тарапынан деген сыңайда. Банктарға миллиардтаған доллар бөлінді. Миллиардтаған, триллиондаған теңге бөлінді. Міне соның есебінен халықтың мына несиесін кешіруге болатын еді. 1 миллион теңгеге дейін несиелердің барлығын кешіруге болатын еді қазіргі заманда. Және 1 миллион теңгеге барлық халықтың несиесін қысқартуға болатын еді. Міне нақты көмек сонда болатын еді. Нақты қолдау сонда болатын еді. Бұл енді біз көріп отырмыз, Назарбаевтың билігі ешқандай халықтың жағдайын ойлайтын билік емес екені қазір нақты көрініп отыр. Мысалға, жаңағы айтып отырған көмектерінің барлығын есептейтін болсаңыз, бір экспоны өткізуге жетпейді. Экспоны өткізуге 3 миллиард бөлінді. Азиядан өткізуге 1,5 миллиард доллар бөлінді. Анау Көкшетауда түкке қажет жоқ. Қаңырап бос тұрған трамплинді салуға 100 миллион долларға салынды сол мысалға. Астана ЛРТ дейді 2,3 миллиард доллар жоспарланған. Сол сияқты жобаларды қазір мыңдап келтіруге болады. Барлығын санайтын болсаңыз, Қазақстанды гүлдендіріп жіберуге болады. Қазақстанның ауылдарын гүл қылуға болады. Жолдарын, инфрақұрылымдық жобалардың барлығын аяқтауға болады. Сумен қамтамасыз етуге болады. Мына Қазақстанның жағдайын өте жақсы деңгейге көтеруге болатын еді. Соның барлығын халыққа жұмсағанда, мемлекеттің дамуына жұмсағанда.
Ал біз көріп отырмыз, оның барлығы желге ұшты, оның барлығы офшорларға кетті, оның барлығы шенеуніктердің қалтасына кетті. Қаншама жемқорлар ұсталды. Осы Экспоның тұсында қаншама шенеунік ұсталды, Астана ЛРТ бойынша қаншама адам ұсталды, Азияда бойынша қаншама қылмыстық істер қозғалды. Барлығы желге ұшқан ақша. Ал енді нақты халыққа көмек керек кезде біз көріп отырмыз, бұл билік саусағының ұшында көтергісі келмейді. Сонда Назарбаевтың билігі, Тоқаев, Қазақстанның 3 миллион халқы күніне $3 өмір сүру керек дейді. $3 деп отырғанымыз, есептеңіз, 1320 теңге шамасында. 1350 теңге шамасында. Бір күнде сіз 1350 теңгеге өмір сүруіңіз керек деген сөз. 1350 теңгеге не сатып алуға болады? Мысалға, 4-5 адамнан тұратын отбасы 1350 теңгеге өмір сүре алады деп мен айта алмаймын. Наннан басқа, нан мен қарасудан басқа артық ештеңке оған ала алмайсыз. 42.500 теңге дегеніңіз ол 0 деген сөз. Өйткені дәрі-дәрмектің өзі 1350 теңгеге дәрі-дәрмекті ала алмайсыз бір күндік. Бір айға 42.500 теңгеге дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ете алмайсыз өзіңізді. Мысалға, ауыратындар бар, сырқайтындар бар, басқа да қиыншылық көріп отырғандар бар. Ал карантиннің тұсында өкінішке қарай азаматтар қазір жұмыстан айырылып отыр. Өкінішке қарай көптеген өндіріс орындары, мына кәсіпорындар барлығы жабылып жатыр. Жеке меншік бизнес өкілдері барлығы қаңырап бос тұр. Қазір банкроттыққа ұшырайтындары өте көп. Сондықтан міне осындай жағдайда халыққа нақты көмек беру керек еді. Халыққа нақты қолдау беру керек еді. Мысалға, өзіңіз қараңыз, Америка құрама штаттары алдыңғы қатарлы озық демократиялы мемлекет. Экономикасы нарықтық бағыттағы мемлекет. Соның өзі тікелей азаматтарға қолдау көрсету туралы мәселе қозғап отыр. Ал Тоқаев не айтып отыр? Кейбір адамдар осы 42.500 теңгені алдап үкіметтен алғысы келеді дейді. 42.500 теңге кімге керек ол? Шынымен халықтың жағдайы жақсы болса, шынымен халық мұқтаж болмаса, шынымен халықтың мүмкіншілігі болса, 42.500 теңгеге өтініш тапсырып не қажеті бар? Мына бүкіл 42.500 теңгені бүкіл әрбір азаматқа берсе, ол мүлдем басқа жағдай болады. $100 әрбір азаматқа. Енді карантиннің тұсында бір өмір сүруге мүмкіндік болатын еді. Керемет шылқып өмір сүрмесе де, бірақ енді ең керекті қажеттіліктерін, азық-түлігін, дәрі-дәрмегін белгілі деңгейде сатып алуға мүмкіндік болатын еді. Ал енді мүгедектігі бар, көп балалы отбасыларға оларға бөлек бағдарлама қабылдауға болатын еді. Ал енді біз көріп отырмыз, бұл дегеніңіз ешқандай халыққа қолдау көрсететін бағдарлама емес деп айтуға болады. Содан кейін тағы бір ұққанымыз, енді Тоқаевтың мәлімдемесінен карантиннің уақыты ұзаққа созылуы мүмкін. Енді мынау қазір біз көріп отырмыз, көптеген азаматтар қазір өкінішке қарай коронавируске шалдығып отқандардың саны көбейіп келе жатыр. Бүгін Астанада 50 жастағы азаматтың қайтыс болғанын естіп отырмыз. Мен барлық оның туған туыстарына, отбасы мүшелеріне қайғырып көңіл айтам. Бұл ауыр қаза, әрбір қазақтың азаматының, Қазақстанның азаматының өлімі, қазасы барлығымызға ауыр тиеді. Және бұл бір індет екені түсінікті. Бұл бір сырттан келген ауру екені түсінікті. Сондықтан барлығына біз қайғырып көңіл айтамыз. Ал енді мысалға сол індетпен күресіп жатқан алдыңғы шепте жүрген дәрігерлерге қандай қолдау көрсетіп отыр? Не бары 3 айға қолдау көрсетеміз дейді. Сонда ең алдыңғы шепте жүретін дәрігерлер, ең алдыңғы шепте күресіп, нақты күресте жүретіндер не бары сол 1 миллион теңге шамасында айлық алады екен. 725 мыңнан қосты ғой. Ал енді сол ақшаны мысалға мына депутаттар, Қазақстан парламентінің депутаттары ай сайын түк істемей алуына болады. 1 миллион теңге ол тек қана олардың айлықтары. Енді жол шығыны, олардың қызметтік пәтерлері, қызметтік көліктері, көмекшілері, басқа шығындарын айтпағанның өзінде. Міне ондай айлықты, кемінде 1 миллион теңге айлықты дәрігерлер осы тек қана коронавируспен күрес кезінде ғана емес, олар ай сайын бейбіт заманда алып отыру керек еді. Кәдімгі ешқандай коронавирус жоқ кезде, індет жоқ кезде, мына мұғалімдердің айлығы, дәрігерлердің айлығы 1 миллион теңге болу керек. Ол кәдімгі бейбіт заманда, күнделікті заманда болу керек. Депутаттардың айлығы олардан әлдеқайда төмен болу керек.
Қайда сол депутаттар қазір? Осы мына індет тарап жатқан кезде, халық қиналып жатқан кезде, карантиннің тұсында қайсысы аузын ашып халықтың жағдайын айтып отыр? Қайсысы орындарынан тұрып, мына халықтың жағдайын ойлайық, еліміздің жағдайы не болып бара жатыр? Карантиннің тұсында жұмысынан айырылып отыр. Бағдарлама қабылдайық. Мынау 42.500 теңге береміз деп отырғандарың не сөз ол 3 миллион халыққа? Барлығына берейік. Елдің жағдайын түзейік, халықтың жағдайын көтерейік деп айтқан бір депутат жоқ қой. Бірақ олар 1 миллион теңгеден алады. Оның өзі 20-дан астамы қазір тығылып үйінде жатыр, 65-тен асқан екен жастары. Олардың барлығын зейнетке жіберу керек. Олардың барлығы демалу керек, кету керек. Мына жалпы мына қазіргі депутаттардан ешқандай қайран жоқ екен, біз осындай заманда көріп отырмыз. Сондықтан мынау енді Тоқаевтың айтып отырған бағдарламасы да, айтып отырған ұсыныстары да ешқандай көңілге толмайды. Жұмсақтап айтқанда, ешқандай халықтың жағдайын ойлайтын, мұң-мұқтажын ойлайтын биліктің сөзі емес. Біз кеше ғана осы демократиялық партияның бастамашыл тобы кеше ғана өзіміздің ұсыныстарымызды кеше де айттық. Бұл жинап, көмек жинап жатырмыз мүмкіндігімізше. Міне осындай нақты бағдарламалар қабылдану керек еді, халықтың жағдайын шынайы ойласа. Ал бүгінгі Тоқаевтың мәлімдемесі ол ешқандай қолдау болмайтыны түсінікті. Сондықтан бұл билік, біз көріп отырмыз, халықтың жағдайын ойлайтын билік емес, халықтың еңсесін көтеретін билік емес. Жалпы осы коронавирус індетін Қазақстанға келтірмеу үшін осы мәселе басталмай тұрып-ақ біз айтқан болатынбыз. Мына елдің шекарасын, Қытаймен шекарасын жабу керек. Барлығын жабу керек, алдын ала дайындалу керек деп. Ал енді біз көріп отырмыз, індет дендеп Қазақстанға кіріп бара жатыр. Өкінішке қарай енді адам шығыны болып жатыр. 300-ден асып отыр қазір індет жұқтырғандардың саны. Міне осындай жағдайда халыққа қолдау ауадай қажет екен түсінікті. Бірақ сондай билікті біз өкінішке қарай тағы да бүгін көзіміз жетіп отыр. Ондай билік жоқ екеніне Қазақстанда. Сондықтан біз өзіміздің тарапымыздан мына көмекке зәру, көмекке мұқтаж азаматтардың тізімін одан әрі жинаймыз. Содан кейін енді мүмкіндігіміз келгенше кәсіпкерлерге үндеу жасап отырмыз. Жалпы қарапайым азаматтар көмек жинап беріп жатқандары бар. Соларға біз үндеуімізді жалғастыра береміз, жұмысымызды жалғастыра береміз. Міне осы мәселе бойынша бүгін тікелей эфир өткіздік. Ертең тағы бір тікелей эфир болады, өте маңызды тікелей эфир. Ол туралы біз тағы да хабарлаймыз. Назарларыңызға көп рахмет. Осы видеоны одан әрі таратыңыздар. Біздің каналымызға, Демократиялық Қазақстан арнасына жазылыңыздар. Сонда сіз шындықты бірінші білесіз.